Достар, сіздерге Dream компаниясының оригинал пылесосын ұсынғым келіп тұр. Бұл жерде ең жақсы екі моделін таңдап алдық. Бұл біріншісі мынау жаңа модель, H20i деп аталады. Былтырғы моделі H20 Pro Plus деп аталады. Мынаның бағасы 160 мың теңге, мынаның бағасы 125 мың теңге болады. Бұның екеуі де три в одном болып саналады, яғни бұлар жуады, сыпырады, шаң сорады. Яғни өз өзін еще жуатын қасиеті бар. Мына жаңа модельдің айырмашылығы мынадан: бұл 180 градусқа дейін жатып, диванның астын, шкафтың астын жуып, сыпырып алуға болатындығы. Ал мынаның толық жатпайды, бірақ кішкене ғана осылай жататын қасиеті бар. Бірақ екеуінің де функциясы бірдей, бірақ бағасында айырмашылық болады. Қайсысы сізге ұнап тұр, кез келген заказ берсеңіз де, қателеспейсіздер. Бүгін заказ беретін болсаңыздар, мен сіздерге осындай өзін тазалайтын химический средствосын подаркаға беретін боламын. Заказ беру үшін комментарийға плюс қалдырыңыздар.